Армысыз көрермендер. Бүгінгі әңгімеміз көктемгі егістік науқаны жайында болмақ. Өйткені жанар жағармайға қатысты, су алған аймақтар жайлы және жеңілдетілген несиелерге байланысты шаруалардың көкейінде жүрген сұрақ көп. Осыған орай бағдарламамызға Ауыл шаруашылығы министрлігі егіншілік департаменті директорының орынбасары Ақпар Мәуленовті бүгін арнайы шақырдық. Ақпар Қазалиұлы, қош келдіңіз. Енді алдымен осы көктемгі егістік науқанының барысын айтып кетіңіз. Биыл елімізде қалай жүріп жатыр? Басталды ма? Енді еліміздің ауа райы, жаңағы табиғи жағдайына қарай, бірінші бізде даланың жұмыстарын оңтүстік өңір бастайтын бәріне мәлім. Өзі жыл сайын өзгереді сондай. Бүгінгі күнде сол оңтүстік өңірде Алматы, Жамбыл, Қызылорда, оңтүстік Қазақстан облыстарында дала жұмыстары басталып кетті. Қазіргі күнде егістік жұмыстар жүріп жатыр. Егіліп жатқан ол масақты жаздық дақылдар, майлы дақылдар, көкөніс бақша дақылдар, картоп, көгілдір шөптер егіліп жатыр. Қазіргі күнде енді жұмыстың әлі басы, төрттен бір бөлігі кейбір дақылдар, жартысы егілген. Енді бұл оңтүстіктегі жағдай ғой енді. Оңтүстіктегі сол төрт облысты жалпы алғандағы жұмыс басталды жаңа. Басталып, егіліп. Ал енді орталық ар жағындағы солтүстік өңірлерде жоспар қандай? Орталық өңірде осы сәуір айының ортасынан кейін басталады енді ауа райына қарай. Содан кейін бізде батыс өңір кіріседі, сосын шығыс, ең соңында біз негізгі астық беруші облыстарымыз солтүстікші облыс кіріседі. Түсінікті. Мына солтүстік өңірлерді сұрап отқан себебім, қазір енді өзіңіз де жақсы білесіз, су тасқыны орын алып жатыр кейбір аймақтарда. Бұл мынау осы егіншілік науқанына белгілі бір әсерін тегізіп жатқан жоқ па? Жоқ, ол су тасқыны қазіргі болып жатқан нәрсе ғой. Ол біздің далалық жұмыстар жаппай ол сол мамыр айының ортасынан арман қарай басталып кетеді да. Ол кезде бұл су тасқынына жаңағы дала жұмыстарын жүргізуге ешқандай кері әсерін тигізбейді. Бұндай оқиға бұдан 2 жыл бұрын да болған. Сондай су тасқыны осы Қарағандыда, Ақмола облысында болған. Ол кезде ешқандай дала жұмыстарын жүргізуге ешқандай кедергі болған жоқ. Биыл да ешқандай болмайды деп. Иә, дала жұмыстарының өзі одан кейін мынау дайындықта барысы бар ғой. Енді олдай ауқымды жұмыс. Оған дайын жаңағы кейбір кезде жолдарды жауып кетіп жатыр дейді, бір жанар жағармай жеткізу деген мәселелерде ешқандай кедергі жоқ. Жоқ, ешқандай кедергі жоқ. Түсінікті. Мынау жанар жағармай жеткізу мәселесін айтып кеттік қой. Ол қалай реттеліп жатыр қазір? Енді негізгі мәселелердің бірі осы ғой қазіргі таңда. Жанар жағармай бізде өзіміздің үш зауытымыз бар ғой. Сол зауыттар арқылы оның өзінің әр әкімдік облыстарда операторларды белгілейді. Әкімдік сосын ол жерде шартқа отырады да, сол операторлар арқылы шаруаларға біз арзандатылған деп айтамыз. Негізгі ол заң жүзінде ешқай жерінде жазылмаған арзандатылған деп. Тек сондай біз энергетика министрлігіне ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілердің қажеттілігін береміз де, қанша көлемде көктемге керек, қанша көлемде күзге керек екен соған белгілеп. Ал бағасына қатысты сіздің құзыретіңізге кіреді ме? Бұдан бұрын мысалы былтырғы жылға дейін дизель отынының бағасын мемлекеттік реттеу болған. Бір бағаны қояды, мысалы сол 89 теңге ме, болды, одан көтеруге болмайды. Былтырдан бастап ол бағаны босатып жіберді. Ешқандай мемлекеттік реттеу деген жоқ. Қазір құр АИ-80 бензинінің ғана бағасын мемлекеттік реттейді. Дизель отынын мемлекеттік реттеу деген жоқ. Сондықтан ол нарықтық баға. Нарықтық бағаның өзінде болғанда қазір мысалы жанармай құю станцияларында сол дизель отынының бағасы бір 130-131 орта есеппен алғанда. Ал жаңағы операторлар арқылы шаруаға жеткізгенде шамамен 120-121 теңгенің маңайында болып тұр да. Ол сол жаңағы станциялардан қарағанда сол едәуір арзан. Ол сонымен салыстырады да адамдар ойлайды, мынау арзандатылған, сосын оны неге үкімет бекітпейді, неге оны ұстап тұрмайды деп. Бұл нарықтық жағдай, ол баға үкімет оны реттемейді. Иә, түсінікті. Мына операторлардың өңірлерге жеткізу жайында айтып қалдыңыз ғой. Енді осы бір айдың төңірегінде мына Қарағанды облысында мәселе көтерілді, жаңағы оператор бас тартқан өңірлерге жеткізуге. Өзіңіз білесіз, Қарағанды облысы өте үлкен, жаңағы Шалғайда жатыр, несі аумағы үлкен ғой. Одан кейін енді шаруалар айтады, барып келу жаңа тиімсіз, одан да жаңа керісінше шығынға бататын болып шықты. Жалпы бұл мәселе реттелді ме? Қазіргі таңда жағдай қандай? Қазіргі таңда реттелді. Мысалы осы наурыз сәуір айына Қарағанды облысына қажеттілігі 8 мың тонна дизель отыны болса,
Қазір күнде шаруалар 6000 тоннасын алды. Ол мәселе шешілді де. Жалпы операторларды жаңа айттыңыз, жергілікті әкімдік реттейді деп, яғни оны да жергілікті әкімдік таңдайды операторлар. Өздері таңдайды. Ал осы министрлік тарапынан белгілі бір бақылау немесе? Жоқ, жоқ ондай. Реттеу жоқ ондай. Түсінікті. Ал таңдаған кезде белгілі бір талаптар бар ғой. Иә, өзінің өйткені, иә, екінің біріне бере салмайды бұндай жауапты. Әкімдіктің талаптары бар өзі. Бірнеше. Түсінікті. Бұдан бөлек жаңа жанар жағармайға қатысты жалпы көлемі қанша жоспар бойынша жеткізілуі керек? Бізге мына осы көктемгі дала жұмыстарына қажеттілігі 375 мың тонна. 375 мың тонна. Қазір күнде соның 146 мың тоннасы шаруаларға жеткізілді. Енді бұл негізі жеткізіліп жатқан сол оңтүстік облыстар, қазір жұмыстар жүріп жатыр. 375 мың тонна бұл өткен жылдармен салыстырғанда айырмашылық бар ма? Сол деңгейде. Сол шамасы. Сол шамасында. Түсінікті. Бұдан бөлек биыл астық алқаптары мыңдаған гектарға қысқартылып отыр. Сәйкесінше жаңағы майлы дақылдарға басымдық беріліп отыр. Өзіңіз ашып айтып беріңізші осы бағытта. Майлы дақылдарды биыл 2.1 миллион гектарға себу жоспарланып отыр. Бұл былтырғымен салыстырғанда 60 мың гектар артық. Енді қазір министрліктің жүргізіп жатқан егістік алқаптар құрылымын әртараптандыру саясатына сәйкес әр облыстық әкімдікпен меморандум жасалады да, сол меморандумлар бойынша бүгінгі күнде бидайдың алқабын 340 мың гектарға дейін қысқартамыз деп жоспарлап отырмыз. Сонымен қатар оңтүстік өңірде анау суды көп қолданатын күрішіміз бар, мақтамыз бар. Сол күріштің алқабын 1-2 мың гектарға, мақтаның алқабын 5 мың гектарға қысқартып, оның орнына қазір күнде мына мал шаруашылығына қажетті жемдік арпа, сұлы, дәндік жүгерінің алқабын, сондай ақ дәнді бұршақты дақылдарының алқабын көбейтіп, қант қызылшасының алқабын көбейту солай жоспарланып отыр. Әртараптандыру саясаты енді бүгінгі таңда бір белгілі бір өзінің нәтижесін берді деп ауыз толтырып айта аламыз ба? Өйткені көп басымдық беріліп келе жатыр соңғы жылдары. Бұл жерде жаңағы гектарын қысқартып, гектарын қысқарғанда енді бұл өнім азаяды деген әңгіме емес. Бұл жерде гектары қысқарғанмен өнімділігі көтеріліп, сол гектардың мысалы 15 миллион гектар болды ма, барлық бидайдың алқабы енді 13 миллионға қысқарса, сол 15 миллионға кеткен шығын 13 миллион гектарға кетсе де, соның есебінен өнімділікті көтеріп, жалпы алынатын өнімнің көлемі бұл жерде ешқандай қысқармайды. Түсінікті. Бұдан бөлек тағы жиі қойылатын сұрақтардың бірі мынау шаруаларға берілетін жеңілдетілген несие. Биыл қанша беру жоспарланып отыр? Қалай беру механизмі? Көктемгі дала жұмыстарын және күздігінгі егін жинау жұмыстарын жүргізуге үкімет тарапынан 60 миллиард теңге несие бөлінді. 60 миллиард теңге бұл жыл сайын берілетін көлем. Жыл сайын берілетін көлем қазагро арқылы. Бүгінгі күнде енді оған аграрлық несие корпорациясы қатысады, жаңағы басқа да бір несие. Екінші деңгейлі банктер арқылы да банктер қатысады. Биылғы өзгеріс жалпы түпкілікті жылдық сыйақы мөлшерлемесі 6%-ға дейін төмендеген. Былтыр мысалы ол орта шеппен шамамен 9% ораған. Солай пайыздық үстемесі төмендеп отыр да, иә. Пайыздық мөлшерлемесі 6%-ға төмендеген. Соның арқасында былай өзіміздің жоспар бойынша 3 миллион гектарды несиелеп 1.5 мыңдай шаруаға осы несие беру көзделіп отыр. Түсінікті. Қазірдің өзінде беріліп үлгерген бар ма? Белгілі бір көлем статистика қолыңызда мысалы бүгінгі таңға дейін беріліп жатыр, бірақ нақты статистика. Иә, түсінікті. Осы жеңілдетілген несие қатысты мынау биыл шарттарында немесе талаптарында белгілі бір өзгерістер бар ма? Жоқ, сол талаптар қалды. Сол жаңағы өзгеріс сол 6%-ға дейін төмендегені. Түсінікті. Ал көп жаңағы өтініштеуге де болады, тілектеуге болады ма? Жеңілдетілген несиені алған кезде міндетті түрде жаңа кепілдік қою керек екен.
бұл әлі бар ғой талапта. Бар, бар. Енді бұл қайтарымды, бұл қайтарымды қаражат, онсыз кепілдіксіз болмайды ғой тағы да. Түсінікті. Бұдан бөлек енді қазір мынау жаңа технологияларға көп көңіл бөлеміз ғой, ауыл шаруашылығы саласында. Оны жаңа елбасы да үнемі айтады жолдауында да. Жаңа нәтиже қандай? Белгілі бір қадамдар бар ма? Бағы осы бағыттағы жұмыстар, шаруалар жаңа қаншалықты белсенді қолданып жатыр, түсініп жатыр ма осы қажеттілігін? Жаңа технологияларды қолданғанда бізде ұлттық аграрлық ғылыми орталығы бар ғой. Сол арқылы жақ облыстарда өзінің білім беру, жаңағы жеткізу, шаруаларды үйрету орталықтары бар да. Солар арқылы жаңа технология үйретіп, енді үйренім деген шаруа жаңа бағытта жұмыс істейін дегенге оның бәрі ашықта, жолдың бәрі. Енді қолданып атқаны да бар, ескіше де істеп атқаны бар. Бұл жерде көп мәселе, мысалы, біздің техникаға да тіреледі. Техниканың көбі, мысалы, ескірген, 85% ескірген, мысалы. Жаңа технология, техника алуға көбінің қаражаты жетпейді. Енді былтырғы жылдан бастап сол техниканы алуға бізде, мысалы, инвестициялық субсидия беріледі. Жаңа техниканы алса, иә, соған шамамен 25%-ын арзандатып сатып алған адамға 25% мысалы қайтарылады. Бұл да үлкен қолдау дейсіз ғой, шаруаларға. Сөйтіп мынау жаңа технологияға қатысты қандай бір-екі жобаны айта аласыз ба? Үздік деген бір жаңа жоба болғанда жүзеге асып жатқан, жаңа өзінің тиімділігін дәлелдеген деген сияқты. Мүмкін халықаралық тәжірибеде, мүмкін жаңа отандық ғалымдардың, өткені ғылымға да көп көңіл бөлінеді қазір соңғы кезде. Енді бізде мысалы Евразия Групп деген компания бар ғой, соның бір шаруашылықтарында нақты егіншілік деген бар. Мысалы шетелдің технологиясы анау қай жердің топырағын зерттейді, арам шөбін, жердің ылдалығын зерттейді де, техника өзі мысалы компьютер арқылы мен жерге қанша тыңайтқыш салу керек, не жетіспейді. Мысалы жаппай, бұрынғы әдіспен мысалы тыңайтқышты жаппай сеуіп қаншама шығын кетеді. Жаңағы технологиямен енгізген кезде жетіспейтін жерге ғана себет мысалы. Арам шөп өсіп тұрса жаппай дәрі шашпайды, құр сол арам шөптің үстіне ғана шашады. Сондай жаңа технология енгізіп атқан шаруашылықтар бар, бірақ оның бәрі де жаңа айтқанымдай сол жаңа техникаға одан қалай бір қаржының өзіне келіп тіреледі дейсіз ғой. Иә, түсінікті. Бұдан бөлек минералды тыңайтқыш деген дүние бар ғой, жалпы биыл оған қанша қаржы бөлініп отыр және қанша көлемде жеткізу жоспарда бар? Биыл минералды тыңайтқыштарды субсидиялауға 13 миллиард теңге жоспарланып отыр. Сол 270-280 мың тоннадай тыңайтқыш. Бұл өткен жылдармен салыстырғанда жоғары ма немесе төмен бе? Сол деңгейде. Өйткені алдыңғы жылдармен салыстырғанда тыңайтқыштың бағасы көтерілді де. Сонымен жаңағы көлемі азайды. Бұл тараптан енді үкімет арқылы тағы да сол тыңайтқыштың бағасы субсидияланады, оған субсидия беріледі. Биыл өзгергені, мысалы былтырғы жылдары отандық тыңайтқыштың алса бағасының 50% субсидияланды, шетелдікті алса 30%. Одан кейін шаруалардан көптеген ұсыныстар келіп түсті де. Мысалы Қызылорда облысында күрішке пайдаланатын тыңайтқыш мысалы Қазақстанда шықпайды, оны шетелден әкеледі. Оны неге 30%-ға? Бізге кішкене болса да бәсекеге бейімділік болсын деп жаңағы бізде де шығарылатын тыңайтқыштың ассортиментін көбейту үшін жаңағыдай сондай шешімге келдік те. Екеуінің бағасын қандайын алса да ең аз баға, төмен бағаның жарты мөлшерін субсидиялайды. Түсінікті. Шетелден алса да, біздікін алса да. Иә, өкінішке орай бізге берілген уақыт шектеулі, 15 минутымыз әдегенде өте шығыпты. Негізгі деген сұрақтарыма жауапты алдым. Сондықтан осылай студиямызға келіп өз пікіріңізді білдіргеніңізге үлкен алғыс айтамыз. Ал көрермендерге айтарым, бүгін бізде қонақта ауыл шаруашылығы министрлігі егіншілік департаменті директорының орынбасары Акбар Мауленов болды.